14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналармен бірге көруге ұсынылған. Бүгінгі бағдарламадан көретіндеріңіз: баланы спортқа баулу, өз жағдайында сабын жасап үйренейік. Тұрақты дене жаттығулары баланың денсаулығын нығайтып қана қоймай, сонымен қатар оны тәртіпке үйретеді, еңбекқорлыққа және табандылыққа тәрбиелейді. Баланы қанша жастан бастап спортқа баулыған дұрыс? Баланы негіз біз өз секциямызға 5 жастан бастап қабылдаймыз. 5 жастан 4 жастан бастап баулы беруге болады. Бірақ бастапқы жастарда 3 жас, 4 жас, 5 жасар, 6 жасар балаларға біз өзіміздің жекпе-жекті бермейміз. Жайған акробатикалық жаттығулар, сосын кейін физикалық тұрғыда баланы дамытуға арналған жаттығулар береміз көбінесе. Одан кейін сәл ересектеу жасқа келген балаларды өзіміздің жекпе-жекке бейімдеп ары қарай дайындай береміз. Жастарына қарай ерекшелік жаттығуларында ерекшеліктері болады. Жас есейе келе, жас ұлғая келе бірте-бірте қиындай береді. Кішкентайлардың қай спорт түріне бейім екенін қалай анықтауға болады? Баланың қай спорт түріне бейім екенін баланың дене бітіміне қарап білуге болады, анықтауға болады. Одан кейін психологиялық тұрғыда бала өз-өзін қалай көрсетеді, соған қарап белгілеу анықтауға болады. Бірақ негізі біз жаттықтыратын жекпе-жек түрінде бұл жерде әр сала бір неге тоғысқан, бір ортаға тоғысқан. Сондықтан бізде балаларды осы жекпе-жек түрінде, жекпе-жек ішінде баланың неге икемі бар, неге бейімі бар, сол жағына көбірек көңіл бөліп жұмыс істетеміз, жаттықтырамыз. Ең бастысы сол дене бітіміне және психологиялық тұрғыда бала қалай дамыған, қалай ойлайды, соған байланысты көбінесе анықтаймыз. Балаға спорт түрін таңдағанда өзіңіздің әуестігіңіз емес, алдымен баланың өз қалауын және мүмкіндіктерін ескеру керек. Одан басқа, секцияны нақты анықтау алдында дәрігерден кеңес алу қажет. Педиатр кеңесінсіз бірде-бір жаттықтырушы балаңызды қабылдамайды. Өйткені бір балаға пайдалы спорт түрі екіншісіне мүлдем жарамауы мүмкін. Мысалы, тыныс демікпесімен ауыратын балаларға жеңіл атлетика болмайды. Оның орнына мәнерлеп сырғанау жаттығулары пайдалы. Шапшаң қимылдайтын балаларға шығыс жекпе-жегі немесе ат спорты пайдалырақ. Ал аса тыныш балалар үшін белсенді жаттығулар тиімді болмақ. Жас жеткіншектердің спортқа деген құлшынысын қалай оятуға болады? Баланың құлшылығын оятуға ата-ананың септігі өте көп. Өйткені ата-ана баланы секцияға, белгілі бір секцияға алып келген кезде, мұнда басқа да бала-шағалар дайындалып жатқан кезде, баланың соған қарап құлшынысы өз бетімен бірте-бірте оянады. Одан кейін әр жаттықтырушының өз методы бар, әртүрлі жолмен қызықтырып, ойын тәрізді іс қылып жаттығуды өткізеді. Одан кейін бірте-бірте баланың дамығанына байланысты бірте-бірте қиындата береді. Ал егер жаңадан келген баланы бірденен қиын жаттығуға кіргізе берсең, ол кезде баланың құлшынысы қайтып қалуы мүмкін. Денсаулығына байланысты дене шынықтыру сабағынан босатылған баланың шынығып жетілуінде қандай амалдар жасағанымыз дұрыс? Негізі дене шынықтырудан шеттетілетін балалар ол черепное давлениесі бар, одан кейін мысалы жүрек ақаулары бар балалар негізі дене шынықтыру сабағына жіберілмейді. Бірақ оны арнайы жаттықтырушымен бірте-бірте нагрузка қатты қиын жаттығулармен, жеңіл жаттығулармен бірте-бірте баланың мысалға жүрек қағысын, жүрек ақауы бар балаларды бірте-бірте шынықтырып, жүрек қағысын, жүрегін жалпы қатайтуға болады. Денсаулығы мықты балаларға қарағанда сәл процесс ұзағырақ жүреді, бірақ бірте-бірте баланы сол ритмға, сол темпқа, қалыпқа келтіруге болады бірте-бірте. Одан кейін черепное давлениесі бар балаларға мысалы көп бастан соққы алатын спорт түрлеріне берудің қажеті жоқ деп ойлаймын, өйткені басқа да дене шынықтыруға арналған спорт түрлері өте көп. Акробатикасы бар, жүгіруі бар, жүзуі бар, оның бәрі баланың тәрбиесіне дұрыс әсерін тигізеді деп ойлаймын. Спортпен шұғылданудың бала тәрбиесіндегі рөлі қандай? Бұл жерде ең бастысы көңіл бөлінетіні баланың тұлға ретінде қалыптасуына көп көңіл бөлінеді негізі. Бұл
жай ғана спорт түрі емес, ең бірінші тәрбиеге көп көңіл бөлінеді біздің спорт түрінде. Баланың тұлға ретінде, кейінгі күні қоршаған ортаға пайдасы тиетінде азамат тәрбиелеу жолында көп жұмыс істейміз. Одан кейін екінші планда баланың спорттық көрсеткіштері. Бала өз-өзін жақсы көрсете алған жағдайда, мысалға, қалалық деңгейде, қазақстандық деңгейде, әлемдік деңгейде, Азия деңгейінде жарысқа шығуға мүмкіндіктері бар. Барлығы бізде бір бағытта дайындалады негізі. Шығыс жекпе-жек түрі, аралас шығыс жекпе-жек түрі. Мұнда біздің ең басты ерекшелігіміз біздің басымызға киетін бас киіміміз, бас құралымыз шлем деп айтады ғой. Шлеміміз біздің пластикалық әйнекпен қоршалған, қапталған, бетті жауып тұрады. Ол дегеніміз қалай? Ол дегеніміз баланың болашақта ары қарай жалғастыра келе, жаттығу жасай келе, мысалы, мұрнын сындыру немесе құлағын сындыру деген сияқты бет әлпетінде өзгерістер болмайды. Сол себепті біздің спорт түріне қызығатын қыздар да өте көп, ұл балалар да өте көп. Сонысына көп ата-аналар да қызығады, өйткені кейбір спорт түрлерінде біраз уақыт айналысқан адамды қай спорт түрімен айналысатынын бірден бет әлпетінен қарап анықтауға болатын спорт түрлері бар. Бізде ол жағынан қорғаныс жақсы қарастырылған. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер! Үй жағдайында табиғи компоненттерден сабын жасауды үйренейік. Ол үшін бізге мынадай сабын негізі керек. Сонымен қатар қисталхинди майы, қисталхинди тамырының ұнтағы, ұнтақталған түрі, табиғи бал және осындай форма қалып, және су моншасы керек. Ол үшін мынандай ыдысты аламыз, іші өте таза болу керек. Оны текшелеп тураймыз. Бұның құрамында, сабын негізінің құрамында көпірткіш зат болады. Ең басты ерекшелігі бұл сабын негізінің құрамында SLS, содиум лаурил сульфат химикаты жоқ. Сондықтан табиғи сабын жасаймыз біз. Оның үстіне біз қосатын компоненттердің барлығы табиғи және шипалық қасиеттері бар. Сондықтан бұл сабын барлық отбасы мүшелеріне өте пайдалы болмақ. Сабын жасау аса қиын емес. Ден қойып үйреніп алса, бұны мектеп жасындағы балалардың өзі үлкендердің бақылауымен жасаса болады. Сабын негізін текшелеп тураймыз. Өте оңай, жеңіл туралады. Өйткені өндірушінің тарапынан тағы да майлар қосылған. Сол майларға біз тағы да қисталхинди майын қосамыз. Сонда бұл өте жұмсақ, сондай жақсы теріге әсер беретін сабын шығады. Енді ыдысымызға саламыз. Тікелей отқа қоюға болмайды. Текшелеп туралынған сабын негізін ыстық қайнап жатқан шарадағы суға орналастырамыз. Тікелей отқа қоюға болмайды. Мына сабын негізі салынған ожауды тікелей отқа қоймаймыз. Міндет түрде ішінде қайнаған суы бар, шараның ішіне орналастырамыз да, температурасын бақылап отырамыз. Іштегі су асып, мына ожаудың ішіне төгілмеуін қадағалаймыз. Сөйтіп, бір қалыпты температурада ол еруі керек. Еру көп уақыт алмайды. Бір 5 минуттың ішінде ол толығымен ериді. Бірақ бақылауымыз керек. Міне осылай бір текті еру керек. Сұйық, яғни сабын негізі сұйық күйге енді. Ыстық температураның себебінен. Сабын негізі толығымен еріді. Ыстық температураның әсерінен. Енді отты сөндіріп, абайлап, оны орналастырып мына жерге. Енді компоненттерімізді қосуды бастаймыз. 500 грамм еріген сабын негізіне 2 шай қасық қисталхинди тамырының ұнтағын салдық.
Енді келесі кезекте табиғи бал. Балдан 500 грамм сабын негізіне 2 шай қасық саламыз. Енді бұл қоспаға кристалхинди тамырының майын қосамыз. 1 шай қасықтан көп емес. Өйткені майдың көп болғаны рецептураны бұзады, дайын өнімнің сыртына шығып кетеді. Егер рецептурадан көрсетілгеннен көбірек қоссақ, сондықтан 500 грамм ерітілген сабын негізіне 1 шай қасық толар толмас май қостық. Сөйтіп, табиғи бал, кристалхинди ұнтағы, кристалхинди майы бәрін жақсылап араластырдық. Барлық компоненттер өзара араласу керек, түйіршіктер болмауын қадағалаймыз. Сонымен бір келкі өте әдемі карамель түсті, осындай қоспа шықты. Хош иісі керемет. Алайда біз ешқандай хош иіс қосқан жоқ, біз әр табиғи компоненттің өзінің табиғи иісі. Негізі сабын құятын қалыптар өте көп. Олар әр түрлі формада, әр түрлі пішінде бар. Мысалы, алма формасында жүрек, роза гүлдер, көбелектер пішінінде өте көп формалар, қалыптар бар. Мен осындай қарапайым куб формасында қалыпты алдым. Енді сабынымызды құямыз. Қыстың ұнтағы ыдыстың түбінде шөгіп қалмауын қадағалаймыз. Сөйтіп, үзілістермен бір құйып алып, тағы да шайқап, толығымен құйдық. Болды. Енді сабынымыздың дайын болғанын күтеміз. Бізге 30-40 минуттай уақыт керек. 30-40 минуттан кейін сабын қолданысқа дайын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сүннетінде қист өте үлкен маңызды ролі бар. Міне біздің сабынымыз дайын. Енді қалыптан аламыз. Қалыптан алу өте жеңіл, өйткені силикон формасынан ол серпімді оңай алынады. Өте хош иісті. Ішінде кристалхинди бар, табиғи бал бар, кристалхиндидің майы бар. Сондықтан бұл сабын барлық адамдарға ұнайды. Осындай өзіңізге қажетті мөлшерде әрбір жанұя мүшесі алып, осындай кесектерге турап, былай да турауға болады, қолға ыңғайлы болу үшін. Міне, өте пайдалы. Ішіндегі кокос, пальма майлары, яғни өндіруші тарапынан қосылған, ал біздің тарапымыздан қосылған табиғи бал мен кристалхиндидің ұнтағы мен майы бұл сабынды шынымен де өте сондай жақсы сабын деп айтуға негіз болатын сабын жасадық. Табиғи 100% органик деп те айтсақ болады. Бұлар табиғи болғандықтан құрғақ жерде сақталу керек, яғни құрамында майлар бар. Сондықтан жаңағы сабын салғыштың ішінде су болмағаны абзал. Келесі бағдарламада жүздескенше хош сау болыңыздар. Құрметті көрермендер, бүгінге осы. Сіздерге аз да болса пайдалы кеңес бере алдық деген үміттеміз. Келесі бағдарламада жүздескенше.